Баршаңызға тағы да сәлем. Осындай түрмен мен қазір үйде уборка жасайын деп жатырмын. Осылай челектерге су толтырып аламын. Біреуіне сабын қосамын, біреуі таза су, біреуі шаң сүртетін су. Ең бірінші осы жерді дұрыстап тұрып жинап тастамаса болмайды. Қуаныш далада жүр, Қуаныштың бөлмесін жинау керек. Терезені де сүрту керек. Осы бөлмесі қанша болды жуылмады. Ұят болды өзі. Осылай, осылай сүртіп тастаймыз, әйтпесе Қуаныш терезенің алдына шығады да қолымен ұстаса, қолының іздері қалып қояды. Осылай, осылай, осылай дұрыстап тұрып, бачақ-бачағын шығарып тұрып өйстіп сүртеміз. Сосын терезенің алдында дұрыстап тұрып сүртеміз. Мына тұрған екі гүл байғұстар қурап қапты, су құйылмай байғұстарға. Еще отопление беріп ыстық, сол да әсер еткен болу керек. Мына кактусым ғана әйтеуір тірі екен. Ана жерде гүл де келеді, скоро гүл шығады. И ана бутылканың ар жағында тұрған гүл нормально тұр екен. Соны сөйтіп мусордың бәрін сыпырып тастаймыз да, пол жуамыз. Пол жуғаным түспей қалыпты, масқара.